Қазақстан мен Қытай білім беру ісін бірлесе дамытуы мүмкін. Әсіресе техникалық және кәсіптік мамандықтарды оқытуға басымдық беріледі. Оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев қытайлық әріптестерімен кездесіп, бірлескен бағдарламаны жүзеге асыру мәселесін талқылады. Сондай-ақ екі мемлекеттік студенттері мен оқытушыларын тағылымдамадан өткізу, колледждерді инновациялық дамыту жайы қарастырылды. Елде бұл бағытта білім алып жатқан студенттердің 70% тегін оқуда. Естеріңізге сала кетейік, қазір 700-ден аса колледжде 540 мыңнан астам студент білім алуда. Соңғы 5 жыл ішінде мемлекеттік тапсырыс көлемі екі есе артып, оның 70% техникалық мамандықтарға бағытталды.